Қостанай облысында жыл басынан бері отбасылық зорлық-зомбылыққа 12,5% төмендеген. Қалалық полиция департаменті қызметкерлерін сөзінше тұрмыстық жанжалды болдырмау мақсатында бірқатар жұмыстар атқарылып келеді. Осыған байланысты тұрмыстық құқық бұзушылыққа қарсы күрес үнемі күшейтіліп, жаза да қатаңдатылуда. Полиция департаменті қызметкерлерінің сөзінше тұрмыстық зорлық-зомбылықтың негізгі себептері отбасындағы жағдайдың тұрақсыздығына байланысты. Оған психологиялық, моральдық және материалдық факторлар әсер етуі мүмкін. Жыл басынан бері жедел алдын алу шараларын жүргізген тәртіп сақшылары отбасылық тұрмыстық жанжал фактілері бойынша 5466 қорғау нұсқамасын шығарған. Цели профилактики бытовой преступности нами уже проведено 5 оперативно-профилактических мероприятий. Тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу мақсатында жыл басынан бері 5 жедел профилактикалық іс-шара өткізіліп, 318 тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Сот тарапынан жазаға тартылған азаматтардың 471-і ерекше назарға алынғаны белгілі. Тұрмыс саласындағы бұзықшылықтар үшін 2037 азамат отбасылық жанжал бойынша жауапкершілікке тартылды. Сонымен қатар үкіметтік емес ұйымдармен және қоғамдық бірлестіктермен бірлесіп 586 іс-шара қолға алынды. Оның 81-і семинар мен дөңгелек үстелдер. Бүгінгі күні жүргізіліп жатқан профилактикалық іс-шараларға қарамастан тұрмыстық зомбылықтардың жағдайлары әлі де тіркелуде. Отбасында жәбір көрген нәзік жандылар дағдарыс және психологиялық орталықтарға жүгініп жатады. Мамандардың сөзінше олардың арасында әйелдер де тіпті балалар да бар. Мы фиксируем повод обращения, возраст людей и пол. Біздің мекемеде мені қоса алғанда 10 психолог жұмыс істейді. Сонымен қатар толық анонимділікті қамтамасыз ететін сенім желісі де бар. Азаматтар орталыққа түрлі мәселе бойынша жүгінеді. Отбасында әйелдердің зорлық-зомбылық көруі барлық қоғамда кездесіп отырған шындық. Көбісі оны қылмыс деп есептемей, бейжай қарап жатады. Бұл дұрыс емес. 2021 жылы тұрмыстық зорлық бойынша 316 азамат орталыққа жүгінді. Біз жәбір көрушілерге психологиялық көмек көрсетеміз. Осы мәселеге мемлекет басшысы баса назар аударғандығы көңіл қуантады. Тәртіп сақшыларының басшылығымен 2022 жылға арналған отбасылық тұрмыстық қатынастар саласындағы қылмыстың алдын алу және азайту жөніндегі жоспар әзірленген. Жүргізіліп жатқан мониторингтік жұмыстардың арқасында дағдарыс орталығына 81 әйел мен 130 бала орналастырылып, 385 кеңес берілгені белгілі болды. В рамках исполнения поручений главы государства. Мемлекет басшысының Қазақстан халқына жолдауында берілген тапсырмаларды орындау шеңберінде Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігі отбасы тұрмыстық жанжалдарға байланысты бірқатар шараларды қолға алды. Бүгінгі күні отбасылық зорлық-зомбылыққа байланысты азаматты 5 тәулікке дейін қамауға алу қарастырылған. Ал жағдай қайталанса, бұл мерзім 20 күнге дейін ұзартылады. Естеріңізге сала кетейік, қазіргі таңда елімізде отбасылық зорлық-зомбылыққа қарсы күрес күшейтіліп, заң талаптары қатаңдатылу үстінде. Бұдан былай тұрмыста жәбір көрсеткен азаматтар қоғамдық істерге жұмылдырылуы мүмкін. Сонымен қатар қамауға алу мерзімі де ұзартылмақ. Жанар Ержанова, Бақтияр Жантаев, Қостанай телеарнасы.